Қазір қараңыздар, бәріңізге лайфхак көрсетемін. Камераны тура өйстіп ұстаймыз, сосын басымызды бүйтіп қозғалтқан кезде камерадан көзімізді алмаймыз, короче. И істейміз да, өйстіп бұрылған моментте фотоны басамыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Енді қараймыз. Так, и, короче, осындай размытый фонмен осындай суреттер шығады ғой. Міне, қара, түрді айтсашы, түрді. Е, міне, короче, осылай, осындай шығады ғой. В общем, осындай әдемі суреттер шығады. Мынаны қарасайшы, мынау. В общем, түсіндіңдер, иә, короче, идеяны. В общем, қыздар жақсырақ жасайды бұны. В общем, сол, короче, давайте, короче, вилладамыз, короче. Мына кісінің туған күні ғой. Вилла 4000 теңгеге шай ішіп кеттік. Давайте, короче, сендерге лайфхак, короче. Міне, міне, көрдіңдер ма? Арты размываться етеді. И сол моментте бас бес бас.